Бізде солтүстікке қыс басын алды, алғашқы қар. Осы алғашқы қармен бір қуаныш жаңалық солтүстік Қазақстанға 13 қазақ қосқанымыз туралы айтқым келіп тұр. Біздің солтүстік Қазақстанға жалпы ақырындап қандастар келіп жатыр. Бүгін бұйырса қазір 13 қазақ келеді. Сол 13 қазақтың жаңағы С1 визасын бәрін өз қолыммен толтырып, бүгін бұл құжаттарын жасап беремін. Әзірге медқұжаттар, аудармалар, нотариалды құжаттардың бәрін реттедік. Енді тек ресми өтініш жазып құжат тапсыру ғана қалды. Бұйырса солтүстікке бәсекеге қабілетті, солтүстіктің агро мүмкіндіктерін толық пайдалана алатын жер шаруашылығы, мал шаруашылығына икемді 13 қазақ қосылатын болады. Бұл біз үшін үлкен жетістік жалпы. Жазып мына видеоны барынша таратып жіберсеңіз, өйткені мына біршама қандастар оңтүстік жақтарға орналасып, не құжатын жасай алмай, не мал бағайын десе, жер егейін десе, жер таппай қиналып жүр. Соларды бірден осы солтүстікке алдырсақ, жақсы болады. Айтпақшы, бүгінгі келетіндер негіз 13 емес 14 болу керек. Біреуінің бірақ паспорт уақыты бітуіне 90 күннен аз уақыт қалған екен. Заңнама бойынша ондай құжаты бар адамға ұзақ уақыттық виза берілмейді. Сол себепті ол жігітті кеше түнде Алматы жаққа Қытайға бар деп сап жіберді. Барып құжатын жаңалауы тиіс. Жалпы Қытайдан, Өзбекстан, Моңғолия тағы сондай елдерден келетін таныстар болса, осы дүниені ескерткендеріңіз жөн. Онымен қоса ең маңызды зат, Қазақстанға Қытайдан келген қандастың құжаттарын заңды деп көрсететін арнайы апостил атты мөртаңбасы болу керек. Апостилсіз Қазақстандағы ешбір орган қандас құжатын қабылдай алмайды. Гага конвенциясына сәйкес басқа бір мемлекеттің аумағында пайдалануға арналған белгілі бір мемлекеттік өкілетті органдар берген құжаттарға арнайы мөртабан қойылады, яғни апостил. Конвенцияның 5-ші бабына сәйкес апостил қолданар түпнұсқалығын құжатқа қол қойған адамның кім екендігін және тиісті жағдайларда бұл құжат бекітілген мөрдің немесе мөртаңбаның түпнұсқалығын куәландырады. Сол себепті апостилсіз Қазақстанға келгеннен толқы жоқ. Сол себепті мына Қытайдан келетін азаматтар міндетті түрде апостил жасап алыңыздар. Ал солтүстікке келіңіздер ағайын, біз сіздерді күтеміз. Видеоны барынша таратып жіберулеріңізді сұраймын. Тәуекел, теріске бізге аманат. Ана күн су кетті.